Аймақтарда айтып болсақ, енді орталыққа ойысып, бүкіл елге ортақ жаңалықтарды айтайық. Енді самокат айдау үшін де куәлік керек. Сосын басыңызға арнайы шлем, үстіңізге жарық шағылыстыратын киім киюіңіз керек. Бүгін самокатшылар мәселесі парламентте талқыланды. Жылдамдыққа да қатысты біраз шектеу бар. Былай қарасаң, депутаттар салық төлемейтін, бензинге ақша құртпайтын, тех байқаудан өтпейтін, утиль алым төлемейтін, қысқасы бюджетке ақша құймайтын, қазынаға пайдасы жоқ транспорт түрін қатты қыспақшы бұл жолы. Көлігін сатып, енді самокат алсам ба деп жүрген әріптесім ойланып қалды осыдан кейін. Қала көшелерінде арлы-берлі жүйткіп жүретін самокат мінетіндерге тықыр таянды. Енді бұдан бұлай бұл құрал көлік санатына жатқызылып, оны жол жиегінде тізгіндеу үшін жүргізуші куәлігі талап етіледі. Депутаттар бүгін осыған қатысты заң жобасын мақұлдады. Құжатқа сәйкес автокөліктердің алдын кесіп, темір тұлпарлармен бір қатарда жүретін құралды жүргізу үшін азаматтардың басында арнайы шлем мен жарық шағылыстыратын киім болуы шарт. Соңғы жылдары біз көшелерде жаңа көлік құралдарының пайда болғанын көріп жүрміз. Бұл электросамокаттар, гироскутерлер, монодөңгелектер және басқалар. Бізге азаматтардан жаңа көлік құралдарының жүрісін реттеу мәселелері бойынша өтініштер үнемі түсіп жатады. Бұл әсіресе мегаполистерге қатысты. Электросамокаттардың жолдармен және тротуарлармен жүруі жаяу жүргіншілер мен жүргізушілерге қауіп төндіруде. Бұл заң жобасын дайындау үшін Смышляева сынды бірнеше шақырылым парламентте отырған депутаттар 2 жыл уақыттарын жұмсапты. Себебі бұған дейін самокаттар мен гироскутерлерге арналған елімізде техникалық регламент болмаған. Ол құжат былтырған әзірленіпті. Енді халық қалаулылары көктем шықса, жаңбырдан кейінгі саңырауқұлақтарша көбейетін электр құралдарына нақты ереже бекітуді көздеп отыр. Ал ұсыныс мәжіліс спикеріне де ұнаған секілді. Ешбір сақтандыру жүйесі адамдардың өмірін қайтып бермейді, немесе денсаулығын қалпына келтірмейді ғой. Сондықтан бұл заңдағы талаптармен дұрыс деп мен де есептеймін. Бизнестің де ұсынысы белгілі, түсінікті, бірақ ең бірінші кезекте бізде адамдардың, азаматтарымыздың қауіпсіздігі болу керек. Жауаптылардың сөзінше, самокат тізгіндеу үшін кезерген жүргізуші куәлігі болса жеткілікті. Ішкі істер министрлігінің дерегінше елімізде 7 миллион азаматта көлік құралын басқаруға мүмкіндік беретін құжат бар екен. Демек жол полициясының жұмысы көбеймек. Олар автокөліктерден бөлек самокат мінгендердің де ереже сақтауын қадағалайды. Тағы ескере кететін жайт, жасөспірімдер мен балалар дәл осы самокаттарды жол жиегінде мінуге қатаң тыйым салынады. Сондай-ақ құрылғы адамдар мінгесуге, зат тасымалдауға да болмайды. Согласно законодательству, заңға сәйкес бұл норма қабылданғаннан кейін 60 күн ішінде күшіне енеді. Демек самокат мінетін азаматтар осы уақыт аралығында тиісті құжаттарын дайындауы қажет. Сондай-ақ жолдың оң жақ бетімен жүруге тек қана 18 жасқа толған азаматтарға ғана рұқсат етіледі. Ең бастысы оның кез келген санаттағы жүргізуші куәлігі болуы шарт. Ал жаяу жүргіншілер жүгенсіз кеткен мобильді құрылғы тізгіндегендерді тезге салатын ереженің қабылданғанын құптап отыр. Себебі дәл осы самокаттардың қатысуымен соңғы уақытта авариялар көбейген. Мәселен, былтыр бір ғана Алматының өзінде 77 жол көлік оқиғасы тіркеліпті. Апаттан 80 жаяу жүргінші жарақат алып, бір адам опат болған. Жалпы самокат айтатын өзімде соның қатарындан, бірақ қатты скорости емес. Бізде мысалы Алматыда бар, бөлінген арнайы жолаушыларға арналған және самокаттарға, веліктерге. Сол. Бірақ өз көз қарасым нормальный негізі. Жүруге ыңғайсыз, қауіпті. Сосын бір скоростта жүрмейді, кейбіреусі қатты жүреді. Соған определенный шара қолданса жақсы болады. Самокатқа көз қарасы мен, например, енді білмеймін. Олар ол отдельный жерде дорожка жасаса да, мен өзім қарсымын самокатқа. Потому что олардың скоростары өте үлкен. Үлкен кісі келатыр ма, бала келатыр ма, қарамайды. Сигналдары жоқ. Келе жеткен кезде любой уақытта қағып кету бар. Мен өзімді, например, бір екі рет қағып кете жаздап, жолдан жүгіріп шығып кеттім. Сондықтан мен, например, өзім қарсымын. Самокаттарға жол жиегіндегі велосипед жолақтарында ғана шектеусіз жүруге рұқсат беріледі, бірақ құрылғының жылдамдығы сағатына 25 шақырымнан аспауы тиіс. Ал жаяу жүргіншілер жолымен жылдамдық сағатына 6 шақырыммен шектелуі қажет екен. Бірақ ережеге бағынбайтын мобильді құрылғыны тізгіндеген азаматтар қаладағы камералар арқылы анықталып, айыппұл арқалайтын болады. Қайыркен Отыншы, Әсет Нұрғали, Еуразия, 1-арнасы.